Австралияның оңтүстігінде орман өрті өршіп барады. Табиғи апат салдарынан жарақат алғандар саны 29 адамға жетті. Олардың көбі өрт сөндірушілер. Кеше із-түссіз жоғалып кеткен екі адам табылды. Дәрігерлер олардың жағдайы бірқалыпты екенін айтады. Одан басқа мыңдаған тұрғындар үйлерін тастап, қауіпсіз жаққа кетуге мәжбүр болған. Лаулаған жалын негізінен оңтүстік Австралия мен Виктория штаттарындағы жасыл желекті шарпыған. Мамандар жағдай бұдан да қиындай түседі деп отыр. Себебі сынап бағанасы 38 градусқа дейін жоғарылап, күшті жел соғуы мүмкін. Қазір тілсіз жаумен күресуге 500 өрт сөндіруші тартылған. Өршіген өрт 13 мың гектардан астам орман алқабын тіп-типыл еткен.